Нашақорлар, арақ құмарлар, шизофрениямен ауыратындарға Қазақстан президенті болуға жол жоқ. Орталық сайлау комиссиясы мен денсаулық сақтау министрлігі үміткерлер ауырмауы тиіс 107 дерттің тізімін жариялады. Президент үміткердің психикалық тұрғыда да физикалық тұрғыда да дені толықтай сау болуы керек. Яғни оның күрделі жұмысына денсаулығындағы кінәрат кедергі келтірмеуі тиіс. Әсіресе сайлау комиссиясы адамның жүйке жүйесіне қатысты аурулармен ауырмауына көбірек мән береді. Ал үміткер бұндай аурулардың есебінде тұрған тұрмағанын қазір электронды жүйе арқылақ біле алады екен. Жұмысқа тұру үшін осы психикалық және наркологиялық орталықтардан анықтама алынатын. Ол анықтаманы осы орталықта берілетін. Енді мынау 2019 жылы 1 қаңтарынан бастап бұл анықтамалардың барлығын сондардан ала алады азаматтар. Егер электронды кілті болатын болса, ЕГОФ арқылы тегін ала алады. Түрлі психикалық ауытқу түрлері шизофрения, альцгеймер, паркинсон сияқты аурулармен қатар тізімге нашақорлық пен ішімдікке құмарлық та енгізілген. Дегенмен мамандар наркоәуестілікті ағзадағы қалдықтар арқылы талдау жасап анықтауға болса, алкоголизмді дөп басып айту қиын деп отыр. Себебі адам денесі эндогендік этил спиртін шығарады екен. Ал оның мөлшерін бекітіп, шамадан асып тұрған көлемін анықтау үшін ұзақ уақыт қажет, деді Қайырғали Көнеев. Именно психическую зависимость от алкоголизма. Алкогольге деген психикалық тәуелділікті анықтау өте қиын. Деменция сияқты психикалық аурулар дәргер бірден анықтай алады. Ал ішімдікке әуестілікті тауып, адамға ондай диагноз қою үшін сот психиатрлық сараптама бойынша кемінде 28 күн адамды бақылауға жет. Жалпы тек бір Алматы қаласы бойынша жүйке жүйесі сыр беріп, психикалық ауруларға шалдыққан 10 мыңнан астам адам бар екен. Олардың барлығы психикалық сауықтыру орталығында есепте тұр. Алайда өзінің науқас екенін білмейтін, әлде мойындамайтын адамдарды кездеседі, дейді дәрігерлер. Себебі ғылымда атақ құмарлық, мәнсап құмарлық сияқты мінез құлықтың латентті сипатқа ие ауруларының диагнозын ешкім ерте біле алмайды екен. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.